Ендігі мәселе жобада қала ма, әлде өзінің үміткерін артынан жобамен қоштасып кететін бір жан бар ма? Зухра ханым қандай шешімге келді? Өзінен сұрайық, ортаға келіп жайғасыңыз. Қалайсыз, Зухра ханым? Жақсы. Бізде жарнама, жарнамадан кейін тағы да бір уақыт ойыңызды жинақтап алу үшін жарнамадан кейін қайта қауышамыз, шешімді бірге істейміз. Жарнамадан оралды, қосылайық жобасы Еуразия бірінші арнасында, бізге тезірек қосылыңыздар. Ал салтанаттың қолында кезекті біздің белгі ертең. Ортада Зухра ханым және барлығымыз тағатсыздана сіздің әңгімеңізді күтіп отырмыз. Және менің бірінші сұрағым, демалыс күндерінде анама барам деп қалдыңыз, бардыңыз ба? Қалай болды? Сөйлесе алдыңыздар ма? Татуластыңыздар ма? Я алдындағы жұма күнгі эфирден кейін, осы эфирден кейін сразу ауылға қарай жол тарттым, үйге бардым, анам ауыр жатыр екен, сол күні сөйлесе алмадық, ертесі күні сөйлестік. Сөйлескенде де мен сөйлесуге ниет танытпады, бірақ өзім сөйлестім, бірақ табыса алмадық. Кішкене әлі уақыт керек мал анаммен табысуға. Мен анамды білем. Кішкене уақыт өткеннен кейін өзі кішкене жібейтін кездер болады. Нақты ол кісі не нәрсеге ренжулі? Менің киім кию үлгіме. Бірақ мен сол жерде айта кеткім келгенім. Мен мама оны да айттым. Әргім өз өмірін өзі сүреді. Мысалы, менің анамда, әкемде мысалы, кезінде әргімге ақыл айтты, бұлай істе, бұлай істе деп. Бірақ әр адам өз өмірін, өзінің қалай қалауымен сүрді, мен де 30 жастамын. Мен де өз өмірімді өзім қалағанымдай сүргім келеді. Білем мен, анам маған жаманшылық ойлап жатқан жоқ, елдердің сөзіне қарап айтып жатыр. Бірақ ол жерде менің киім кию үлгіме байланысты, мен өзгеріп жаман адам емеспін ғой мысалы. Одан ештеңе өзгермейді, сондықтан мен де өзімнің ойымда қалдым, бірақ мен ренжітейін деген ойым жоқ анамды әрине. Бірақ мен өтірік мына жаққа келіп ұзын киіп, ертең сыртқа шығам, мен мысалы қысқа киім. Содан елдер айтады, көз бояушылық жасап, мына жерде өтірік былай киініп, ана жаққа барып былай киініп жүрсің деген сияқты. Мен ондай өтірік жасағым келмейді, сондықтан анда-мұнда мен киіп тұрам қысқа. Енді ренжімесін адамдарды, ода тұрған ештеңке жоқ деп ойлаймын. Білмеймін, мен басыма не тию керек екен, мен әлі түсіне алмаймын соған нақ қарсы. Енді ол сіздің бір өмір сүру қалауыңыз басқа шығар, бірақ анаңыздың кешірімі үшін киім стилін өзгерту қиын емес деп ойлаймын негізінде. Өйткені, білмеймін енді, менің ол көзқарасым бойынша ол ана деген құдірет қой ол. Мен сіздің райыңыздан қайтарғым келіп тұрған жоқ, жай ғана білмеймін, ананы ренжітпеу үшін біз барымызды салып, қолдан келгенше біздің қолымыздан не келеді, көз тірісінде соның барлығын істеп үлгеруіміз керек сияқты. Сіз одан кем болып қалмайсыз, сіз одан жаман болып қалмайсыз, сіз айтып жатырсыз ғой. Эфирде қысқа кимей, сыртта қысқа кисем ол екіжүзділік жоқ. Керісінше сіз эфирде өзіңіз ұзын кисеңіз, сыртта ары қарай мейлі ол жерде сізді көп адам көрмейді, ол жерде сізді анаңыз көрмей қалуы мүмкін. Бірақ кем дегенде менің қызыма айтқан сөзім жүреді ау, менің сөздеріме құлақ асты ау менің қызым деп бір анаңыз марқайып қалса ол үлкен бір білмеймін анаңыздың жан тыныштығы ғой. Күтіп жүре берсеңіз қанша күтесіз? Бір бардыңыз болмады, келесі демалыс тағы барасыз, тағы да сөйлеспесе, тағы да табыс алмасаңыздар. Бұл ұзап кетсе өте күрделі ғой, араларыңыз суып кетеді. Талпынып көрейін енді. Жоқ, сіз кімге не дәлелдегіңіз келеді? Сол бір сізде сондай бір біреумен жарыс па, сондай бар сияқты ішіңізде? Жоқ, мен көрсетем, мен дәлелдеймін, осы арқылы мен бір нәрсені жеткізе аламын дегендей. Просто ұнайды маған қысқа киім киген. Әдемі көрінеді. Білмеймін, просто ұнайды. Әр адамға мысалы өзінің бір ұнайтын заттары болады ғой, сол сияқты маған да ұнайды. Білмеймін, енді өзгерте
өзгерткім келеді енді. Постараюсь. Мама, постараюсь. Ренжімеңізші маған. Ұлыңызды көрдіңіз бе? Иә. Сағынышыңызды бас алдыңыз ба? Басылмады, 2 күн ғана ғой. Бірақ енді алып келгім келіп жүр, енді бәрі жақсы болса қолыма алып келем. Ұлыңыздың жасы нешеде? 4.5. Кішкентай екен әлі, иә? Иә. Кетпеші деп зорға жылап қалды. Түсінеді дейсіз ғой бәрібір, иә? Алдағы күндерде бәрі жақсы болса қолыма аламын әрине. Бұйырса. Бала мен ана алыста жүрген ол қиын ғой әрине. Сол? Енді Ерболдың мәселесіне оралайық. Өткен жұмада Ерболдың өзі де айтты, сіз де маған ойлануға уақыт керек дедіңіздер. Ерболмен кездесу болды ма? Иә, кеше кешкісін келді. Тамақтануға бардық. Сол жерде біраз отырдық, прямой эфирға шығып дегенде көңілім жақсы, күшті болып. Сол тамақтанып біткеннен кейін екеуміз үй жаққа келіп сөйлестік машинаның ішінде. Білмеймін, осы күндерде қатты бауыр басып қалғанмын. Сөйлестік, бірақ сол ЗАГС мәселесіне келіп тірелдік екеуміз. Ол тұрмаймын дейді. ЗАГСке, заңды некеге тұрмаймын дейді. Ешқандай сөзбен мені көндіре алмайсың деді. Менің де өзімнің басында өткен заттарым бар, өткен өмірімнен. Сондықтан менің басымда да ол мен ойлап тапқан зат емес, ол біздің қоғамда болып жатқан зат, мысалы, иә, ол заңды неке деген. Екі адам ерлі-зайыпты үйленгеннен кейін заңды неке ол болу міндетті түрде. Ол ертең күні не боларын ешкім білмейді, мен жаманшылыққа жолып жатқан жоқпын. Сондықтан осы мәселеге екеуміз келіп тіреліп, ол болмайды деді. Мен олай заңды үйленбеймін деді. Мен әрине ұшақтан кеткен кезде айтқам, сол мәселе туралы сөйлесек деп. Зұхра ханым, сізге сұрақта басты мәселе сіздерде қазір ЗАГС деп отырсыз. Тек қана ЗАГС болып тұр ма? Иә. Yeah. Менен Жанна ханым, мен әлеуметтік желіде жақсы отырамын ғой, активно отырамын ғой инстаграмда. Сіз күшті отырасыз. Со қарасам, анау Ерболдың суретінің астына бір адам жазып қойыпты, сізге Зұхра не пара, сізге басқа жігіт керек десе, басқа жігіт керек десе, басқа қыз. Иә, иә. Сөйтсе Ербол мырзаның анасы аумин деп жазып қойыпты да астына, ответ ретінде. Сіз бұл жайында білесіз ба, сіз өзіңіз анасы қарсы екенін сізге? Зұхра ханым. Бұл мәселені көтермей ақ қойыңызшы деп едім мен негізі. Иә, оны маған анам жіберді. Скрин жасап. Міне деп. Міне, Ерболдың анасы да сені ұнатпаған, жазған деген сияқты көрсетті. Анасы қарсы сияқты. Ербол мырзаның өзі айтқан жоқ па сізге? Өзімен де сөйлестім, бірақ Ербол мырзаның айту бойынша не болса да көндірем деген сияқты айтты, бірақ сол сөзіне қарағанда қарсы сияқты анасы. Енді үлкен адамның батасын алмай, Алуа мен Асланның да жағдайы болды. Зұхра хан, мен жас адам емеспін. Негізгі басты мәселе, мен ананы көрдім, мынаны көрдім, басты мәселе анасы сізге қарсы ғой. Болды, со болып тұр ғой. ЗАГС емес, анау емес, мынау емес, анасы сізді келін ретінде көргісі келмейді. По факту. Алия ханым. Зұхра, саған жының кеп отқаны, анаңнан саған сонда бір шүберек артық болып отыр ма? Ұзын киме десе, не болды сонша? Екі ананың да ризашылығын алмай сен бақытты болам деп ойлайсың ба? Не бопты, анаң неше күн жүреді, ұзын кей десе, кие салсаң, нен кетеді сенің? Бір қатырдым деп отсың ба әлде, ана кешіріңіз, кие алмайды екем деп, қалай ауыр тиеді ол анаңа? Бопты мама, енді мен ұзын киемін, енді мен осындай жақсы қыз болам деп кетсең, анаң да отырады ғой әдемі боп, ауырмай, саған рахметін айтып, түк түсінбей отырмын сені. Студиямызға қоңырау шалған көрермен бар екен дәл қазір. Алло, қайырлы күн. Алло. Алло, да. Иә. Это Ербол. Ербол мырза, қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Сіз жайлы айтып жатқан едік.
Енді ұзын құлақтардың есту бойынша, көру бойынша бұл жерде ахаш тек қана бір сылтау себеп ретінде, ал басты мәселе ол сіздің анаңыздың қарсылығы екен ғой деген бір күдік туындап жатыр қатысушылар тарапынан. Ол күдік туылмай қойсын. Өткені, я же не отказываюсь от того, что я сказал, да? Я на самом деле был готов к тому, чтобы сделать нике, да, провести обряд. Вот, и не регистрировать официально брак. Потому что у меня уже был первый случай печальный того, что я зарегистрировал брак, и там по итогу я развелся. Поэтому это первое. Второе. Когда я первый раз женился, родители, так скажем, моя мама особо бата берген жоқ, потому что не была довольна этим всем. Но мен өз қырсығып показал свою какую-то юношеский максимализм и сказал, нет, будет так, как я сказал. И женился. Я ни грамм не жалею, ни капли не жалею о том, что я женился. Бірақ сіздің көзіңіз жетті ғой, ата-ананың батасы болмаса, разылығы болмаса, көп ұзаққа адам бара алмайды. Иә. Зухра ханымға айтарыңыз бар ма? Зухра ханымға айтарым бар, тек қана бақытты болсын, не болса да бақытты болсын, аман болсын. Өз бақытын таба алады деп әлі сенімді ма мен? Рахмет. Зухра ханым. Енді сіз әрине барынша Ербол мырзаны жақсы етіп көрсеткіңіз келеді, көп жағдайларды ортаға шығарғыңыз келмейді дегендей. Асығыс бәрін жасағанға өкініп отырмын. Мына жерде жұп болған кезде де қандай сөздер айттым. Это та женщина, которая мне нужна сейчас, сегодня и всегда. Демалыс күндерімде осы сөздерді қайталап тыңдадым, қайталадым. Егер маған сол кезде сіз айтып кеттіңіз қалдында, мен жүр деген сияқты, нақты, мен сенмен болам деген сияқты сөздер айтса, кететін едім ғой мен. Бауыр басып дәулгердім, мұңатып дәулгердім. Бірақ мен қазір кеткенде қайда барам? Алам деп тұрған жоқ қой қазір. Үйленем деп тұрған жоқ. Сіздің шешім? Жобада қаламын әрине, бірақ өте дұрыс. Диана ханым, айтыңызшы. Асхат. Зухра, просто понимаешь, біз егер білсек, что, например, бізге выгодно емес болып аяқталатын любой нәрсені, біз всегда бы подстраховались, оның бәрін, ондай шаққа бармайтын едік та, біз просто білмейміз, сен етіп айтпа, мен өкінемін депші. Ол өтті, ол сынақ, сен оны прожила, значит, оғанда обратная сторонасы бар ғой, все, что не случается, все к лучшему дейді. Соңы, өмір тоқтамайды, соңы жақсы болады, соған просто сен. И алдында да мен саған айттым ғой, подбородың выше ұста, қалай өзің ұстадың, сөйтіп жүр. Бәрі жақсы болады. Рахмет, Асхат, Айгүлек. Диана ханым, былай ғой, қыздар негізі біз құлақпен жақсы көреміз ғой. Сеніп қаламыз. Барлығына деп айтпайын, көпке топырақ шашпайын, бірақ сонда ер азаматтар қыздарды алдап, сулап, сезімдермен ойнайды да. Негізі олай дұрыс емес деп ойлаймын. Нақты шешімін іштей біліп алып, сосын қадам жасаса екен деймін. Кез келген ер азамат ше. Енді Зухра, мұңайма? Маған Зухраның сөз таптау ұнайды негізі. Тек жаңағыдай ғой, қолда бар алтынның қадірін білейік, ана жалғыз. Барлығы айтып жатыр, мен қайталамай ақ қояйын. Менде бір пример бар да, например, ашық пен жабық киім жүреміз ғой. Бір конфет алсақ та, сырты жабық тұрған конфетке бәрі қызығады, иә? Мысалы, ашылып жатса керек емес деген сияқты ғой. Мен примермен дұрыс жеткізе алмай қалдым ғой деймін. Жоқ, Диана ханым, жабық жүрген лайым жақсы деген ғой қыз баласына ше, ашық-шашық жүргеннен ертең келетін ата-енелер көріп отыр деген сияқты. Менің ұлым кімге барып жатыр, қандай қызға барып жатыр деп қарайды ғой. Сол кезде ашық-шашық емес, жабынып әдемі отқан қызды көрсе қуанады. Бердах. Мен сол жаңа ана дейтін тақырыптан шыға алмай отырмын да. Болмашы бір келіп кетер жігітке бола, болашағыңызды құрмаған өкінемін деп көзіңізге жас алып отырсыз да, ал анаңыздың сөзінен аттап кетіп жатсыз да, 2010 жылы ата-анасынан айырылған бір
дос балам бар, бауырым бала күнінде өскен. Бір күні анам мен сөзге келіп қалып, қолын бір сілтеп қойыңызшы ана деп кеткенде, сыртқа келіп айтады да, тірісінде бағаласай шешеңді. Бердақ, менің әке шешем үйімде инвалид болып шешем жатса да, балам деген сөзін естісем болды, одан асқан еш нәрсе керек емес еді дейді. Барлығын істерем осы үшін. Жақында үйленді, тойынды түбі көрсететін шешесі де болған жоқ. Ішінде әлі өкініш бар. Күнде Инстаграм желісінде де суретін салып жатады да, бізге де пендешілікке салынып, ер азамат болды қой, өзі тұқ жаңа, 30-ға келдім қой, өзім білем, әркім өзі біледі қой дейді. Ата-анасы өліп, жұнырып кеткен адам жоқ та, баласынан айырылып жұнырып кеткен аналар бар. Тірісінде анамыздың қадіріне жетейікші. Ертең, мынау Жүрсін Ермановтың сөзі бар. Тірісінде шешеңнің қадіріне жетпеген соң, өлгеннен кейін жылағаннан пайда жоқ, көзіңе құм құйылсын дейді да, қанша табытына барып жылап, қанша кешірші мама дегенмен ол қайтып келмейді. Тірісінде қадіріңе жетіңізші, өтініш сізден. Рахмет, Берда. Әлия ханым. Ана туралы жақсы айтты. Енді мен мына Ербол мырза естіп отса таңға алып отырмын да, Анар мен жіп болып, Зухра мен жіп болып не істеп кетті сонда, не көрсетіп кетті деймін да. Екеуі мен тез-тез жіп болды да, біз қарсы шыққан кезде нет, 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 нет деп орысшасын айтып жыным кеп отыр Ерболға. Не болды, екі қызды да жылатып. Диана ханым, бола ма? Сәкен аға. Алдымен әрине мына әкешінің ризашылығын алу керек. Егер адам бақытты болам десе, ол алдымен әкешінің ризашылығын алу керек. Олардың сөздері, ойлары, олардың ниеттері ол жай ғана емес, ол балаға тікелей тиеді. Ол енді мынандай әлем, біз көрмейтін әлем. Сондықтан жағы Бердақ жақсы айтып кетті, ана деген ол енді оған сөз жетпейді енді. Соны ризашылығын ал, бақытты боласын сонда. Ол тек қана Зухраға емес, осы жерде отырған барлық қыздарға да алтын сырға. Сендердің қалай киінетіндерің, қалай сөйлейтіндерің бәрі ол байланысы. Болашақта болатын нәрсе ол. Соның бәрі болашақта болады. Кім қалай сөйлейді, кім қалай киінеді. А енді жағы кімге Ербол мырзаға келетін болсақ, мен мынаны түсінбей тұрмын. Неге көне салмадың жағы некеге? Сосын ары қарай өмір көрсететін еді ғой. Кепілдік болмады ғой аға. Жоқ, енді ол айтты ғой, мен не отказываюсь, мынандай. Ол кісі бірден айтты, саған екі таңдау ұсынам деді. Екі таңдау ұсынғаннан кейін ақ белгілі сияқты менің ойымша. Жоқ, алдымен ұсынған таңдауын алу керек еді. Ол важнее, чем екі. Жоқ, екі таңдау дегенім біреу айтты. Жобада қалсаң да мен саған ренжімеймін дегеннен кейін аға қалай талап етесіз, мен сенімен барам деп. Қалай Зухра айтады, жоқ, мен сенің етегіңнен ұстап кетемін деп. Жарайды. Білмеймін, менің ойымша Зухраның бұл шешімі өте орынды, өйткені білмеймін, менің жеке пікірім бойынша сізге басқа адам лайық, басқа адам келу керек сияқты бұл студияға. Сізді жаулап алу үшін, Нұрсұлтан, сіз не ойлайсыз, сіз не дейсіз? Диана ханым, бұл жерде мен бір көліңізге тиіп кетсе Зухра ханым қапа болмаңыз, бірақ айту керек болып тұр. Бұл жерде қалай болып тұр Диана ханым? Сәл жігіт предложение істесе алдына түсіп кетудің қажеті жоқ деп ойлаймын да қыздарға ше. Соның өзімен ақ интересті жоғалтып аласыз да алдына түсіп кеткен. Қарасаңызшы, мамаңызбен негізі не болды, бәрі бір тиын болды былай айтқан кезде. Сол үшін керек емес. Маржан ханым. Мен қазір Зухраға көңілім толмай отыршы. Анаң сенің қаншама саған айтып отыр. Үйге барғанда саған сөйлеспеді. Сонда қазір сен эфирге келіп айтасысаң болады ғой. Диана ханымның айтып отқаның бәрі дұрыс. Мама, сенің бір ауыз сөзің ғой. Енді әрі мен осы соны эфирде киінбеймін, қысқа киінбеймін, ұзын киінуге тырысамын деп айтсаң болады ғой. Қазір мамаң сені қазір қарап отыр ғой саған. Мамаң ана телевизордың ар жағында қазір жылап отырған шығар саған ұялып. Ал Ербол мырзаға келген кезде оған, мне кажется, Зухраға ренжудің ешқандай керегі жоқ. Өйткені Зухра сенем деген жоқ, ол жігіттің өзі сендіре алды. Анар ханымды да сендіре алды, потом Зухраны да сендіре алды. Сол үшін қатты ренжудің, өйтіп, кек сақтаудың керегі жоқ, бәрін ұмыт, әлі бәрі алдыңда.
Салтанаттың пікірі соңғы пікір болсын. Ая, Зухра, бауыр басын деп жылаудың қажет жоқ. Сіз деген 5 жыл тұрып, бала туып, 2 баламен, 3 баламен ажырасып кетіп отқан жоқсыздар. Қазір жай ғана бір 2-3 апта, 1 ай ғана жүрген шығарсыздар. Содан кейін уже нақты шешім болып, айырылысып отырсыздар. Сол үшін бауыр басын деп жыламай. Құдайдан көп сабақ алған шығарсыз. Анаңызға да қатысты, Ербол мырзаға да қатысты, жалпы жігіттер қауымына қатысты. Өзіңізді бағалаңыз, өзіңізді сүйіңіз. Сонда сізді сүйетін адам алдыңыздан шығады. Енді ары қарай анаңызбен барлығы жақсарып, араларыңызға бір жылулық сезімі ұялайды деген үміттейміз, сондай сенімдеміз. Біз сізге сенеміз, сіз өте ақылдығысыз. Сондықтан мойымаңыз, қам жемеңіз. Бір айта кетейінші. Бердақ айтып отыр. Мамамды кеше айтты. Мама, кешірші мен. Кешегі айтқан сөздеріме кешіріңіз. Озын кейінем болды, осы сөзім нақты сөзі. Молодец! Ішімнен жақсы көрем оғанамды, қатты жақсы көрем жалғызым. Екіншіден айтатыным ол. Маған келетін үміт келер болса, заңдың неке міндетті түрде. Осы жерде айта кетейін. Сол. Барлығымызды жылатып қойдыңыз, Зухра ханым, жыламаңыз, барлығы жақсы болады, уайымдамаңыз. Орныңызға жайғасыңыз.